жамбыл облысы жуалауданда бір айдан бері іздестіріліп жатқан балықшылардың бірінің мәйіті табылды құтқарушылар 43 жастағы марқұмның денесін дронның көмегімен анықтады оның көл бетінде қалқыған мәйіті қалың қамыстың арасынан табылып отыр аталған аумақ белгөл көлінің іздеу картасына кірмеген бөлігі саналады бақилық болған балықшының артында жары мен үш баласы қалды еске салайық 11 бірінші қаңтар күні қарабастау ауылының қостырғыны тұрғыны айдындағы ауды тексеру үшін көлге түседі сол сәтте қатты жел басталып қайығы аударылып қалады құтқарушылар 37 жастағы екінші балықшыны іздеу жұмысына желмен жаңбырдың жиі болуы кедергі келтіріп тұрғанын айтады күннің суытуына байланысты 21-ші қантар мен 9-ші ақпан аралығында мұз көлде қаттырды. сол сол аралықта көлге шыққан жоқпыз мын оныншы ақпаннан бастап іздестіру жұмыстары қайтып басталып екінші балықшыны іздестіру үстіндеміз